Алдағы оқу жылына бөлінген білім гранттарының көбі техникалық мамандықтарға берілді. Сондай-ақ IT саласына да биыл жылдағыдан көбірек, яғни 1500 орын белгіленген. Жалпы бакалавр мамандықтары бойынша 53594, магистратураға 12504, PhD докторантурада оқу үшін 2200-ден астам грант бөлінді. Қорғаныс күштері мен арнайы мемлекеттік органдарға бөлінетін тегін оқу мүмкіндігі бұл тізімге кірмейді. Барлық ақпарат білім министрлігінің ресми сайтында жарияланды. Түлектер онымен сол жерде таныса алады.